Өзімнің сүйікті арналарым. Және егер білмесеңдер, мен Crafting Building деген ойынды ойнаймын. Бұл шын Майнкрафт емес, және текстураларын ауыстырдым, достар. Сен лайк қой, каналға жазыл екен, бұл өте қызық видео болады, достым. Және жақында Crafting Building'тің обновлениясы шықты. Сол обновленияда олар 1.19 Майнкрафт версиясының көп бөлшектерін, заттарын, биомдарды қосты. Мысалы, мангва биом деген қосып, бірақ ол өте редко оны табасың. Сондықтан бұл видеода оны таппайтын шығармыз, мүмкін бір выживанияда табатын шығармыз. Ал біз бүгінгі видеоны бастайық. Енді мен әрқашан әртүрлі Crafting Building'те қызық нәрселерді осы ауылда көрсететін боламын. Қараңдар, қаншама көп тұрғын бұл жерде бар. Бұл ауыл жақында ғана спаун осы жерде жасағанға ұқсайды. Жарайды, бірінші қара. Мына жерде не үшін көп тұрған жоқпын ауысқа. Бірақ қараңдар, достар, бұл мындай сияқты. Бұл мынандай және мындай бір нәрсе, және осындай бір нәрселерді қосты. Терракотта ештеңе қосқан жоқ, терракотта да. Ойбай, не істеп кеттім. Қараңдар, бұл бір әдемі блок екен, иә, осыдан тунка үй жасаған. Ал мынау не? Утром буду играть. Осыдан осындай кірден, наверное, осындай әдемі блоктар жасайды мүмкін. Ал блок медовых соток, то же самое. Блок меда то же самое, просто біраз текстурасын ауыстырып. Мына жерге не қосып қойған? Достар, компас осындай нәрсе. Вот. Бұл көріп тұрғандарындай, бұл компасты мен түсінбей жүрдім, онша жер. Маңызды емес, қараңдар. Мынаны былай бассақ. Қызық нәрсе, иә? Мына жерде қараңдар, өлеңнің текстурасын ауыстырды. О, қараңдар, достар, мынау не? Бірақ мен диско түсіндім, бұл бір диско ұқсайды. И қараңдар, бутыль с медом текстурасын тоже ауыстырыпты. Бірақ ішкенде тоже самый дыбысты. Қызық, тағы да бұл жерде не бар екен? Қараңдар, ведро с головастиком. Сондайды қосыпты тағы. Бірақ бұл жерде уже текстурасы басқа. Қараңдар, бұл головастик. Көрдіңдер ме, ол қимылдады. Басқа бұл жерде ештеңе қоспаған сияқты. Және лодкалардың текстурасын тоже ауыстырды. Осындай бұл жерде сундуктармен бұл кәдімгі лодкалар и мангровая лодка дегенді қосыпты. Ну-ка, көрейік. Мына жерден. Қызық нәрсе екен. Тағы да не бар екен? Бұл жерде басқа ештеңе жоқ. Және қараңдар, бұл жерде усиленный глубинный сланец дегенді қосты. Тағы да міне достар, бұл вардың нәрселеріне ұқсайды что-то. Скалкалай. Бұл варденге ұқсап, варден заттан жеткізбей. Тағы да осындай жаңа бір блоктар қосыпты. Якушачья икра. Тағы да не қосыпты, қараңдар. Бұл жерде басқа ештеңе жоқ, осы креативтен басқа. Қараңдар. Қызық. Және бүгін бұл жерде тағы да қараңдар түстеріне қосыпты. Еще қосқан жоқпын. Қызық. Достар, қараңдар. Мынау қыз. Сызық. Мына смотритель деген бұл варден сияқты ғой. Варденға ұқсағандықтан оны жердің астына аударып сөйлейді. Тағы да не қосыпты? Вот, достар, яғни сабын схема қызықты болды. Бұл Crafting Building-тің обновлениясындағы заттар. Бәріне сау.